Ассаламу алейкум, құрметті көрермендер. Бірінші Қарағанды арнасының эфирінде жаңалықтар. Студияда Арман Кенжебек. Бүгінгі күннің басты жаңалықтарына назар салайық. Ел тәуелсіздігінің 25 жылдығын тойлау шаралары жазылатын кітап аймағымыздың барлық қалалары мен аудандарын аралап шықпақ. Егемендіктің шежіресіне айналатын кітапқа алғашқы болып облыс әкімі қолтаңба қалдырды. Қарағандыда қандай кәсіптер үнемі сұранысқа ие? Болашақта қандай мамандар жұмыссыз қалмайды? Бүгінгі топтамада кітапханада қайырымдылық, алғыс айту күні мәдени орталыққа келген балалар үйінің тәрбиеленушілеріне мерекелік шаралар ұйымдастырылды. Жаңалықтарымызды рет-ретімен тарқатайық. Достық үйінде Қазақстан Республикасы тәуелсіздігінің 25 жылдығына арналған «Біз мәңгілік жасаймыз» атты форум өтті. Ілкімді істер мен ауқымды шаралардың жазбасына айналған кітап мерекенің басты ерекшелігіне айналды. Облыс әкімі бірінші болып егемендіктің шежіресіне айналатын кітапқа қолтаңба қалдырды. Мұсалиевтер отбасы тәуелсіз Қазақстанның құрдастары. Осыдан 25 жыл бұрын шаңырақ көтерген жанұяда екі қыз бір ұл бар. Отағасы Рамазанның мамандығы кенші, ал отанасы толқын білім саласының қызметкері. Егемен елдің гүлденуіне өз үлестерін қосып келе жатқан тату-тәтті отбасы туралы қысқа метражды фильм түсірілген. Салтанатты шарада олар барлық қарағандылықтарды мерекелерімен құттықтады. Біздің енді мақтанышымыз Қазақстанның тәуелсіздігімен қоса бірге өсіп, бірге өніп келе жатқанымыз. Бүгінгі облыстық мынау тәуелсіздіктің 25 жылдығын бастамасын ашқан кезде біздің отбасымыздың қатысқанына біз өте қуаныштымыз. Мақтанышпен қараймыз. Бүгін облыс әкімінің құттықтауын естідік. Таяу күндері тәуелсіздіктің 25 жылдығына 25 ізгі іс акциясы басталады. Оның аясында 33-тен астам әлеуметтік нысандар ашылады. Индустрияландыру картасы жобалары іске қосылады. Көптеген қайырымдылық акциялары және басқа да маңызды іс-шаралар өтпек. Форумның ашылуында сөз алған аймақ басшысы Нұрмағамбет Әбдібеков жыл бойы облыста мерейтойға арналған 500-ден астам шара өтетінін мәлімдеді. Қымбатты жерлестер, сіздерді осы мерекемен шын жүректен құттықтай отырып, бар жақсылық тілеймін. Тәуелсіздігіміз тұғырлы, елдігіміз ғұмырлы, бірлігіміз мәңгі үзілмесін ағайын. Мерекелік жиында Қазақстан халқы ассамблеясының этномәдени бірлестіктерінің атынан Полония поляк қоғамының төрағасы Виталий Хмелевский жиналғандарды алғыс айту күнімен құттықтады. Ол тарихтың ауыр кезеңдерінде қазақтар тағдыр талқысына ұшыраған көптеген ұлыстардың өкілдерін бауырына басқанын атап өтіп, олардың атынан ризашылығын білдірді. Біз өзімізді үлкен отбасының бір мүшесі ретінде санаймыз. Бүгін алғыс айту күнінде мейірімді қазақ халқына және қазақ жеріне алғысымыз бен ризашылығымызды білдіреміз. 25 жыл бұрын елбасы мен тізе қосқан барлық халық тәуелсіз Қазақстанның егемендігін жариялап, оның іргетасын қалады. Біз Қазақстанды өз отанымыз деп санаймыз. Бүгінде қазақ ел бүкіл әлем мойындап отыр. Өңір басшысы бұл форумның жаңа мерекелік ерекше мәні бар екенін атап өтті. Бұл мереке мемлекет басшысының бастамасымен белгіленіп отыр. Ол мәңгілік ел идеяларының құндылықтарын айшықтайды. Алғыс айту күні біз күштеп қоныстандырылған әртүрлі ұлыстардың өкілдерін қабылдап, қолдау көрсеткендердің, Қазақстанның дамуына үлес қосқандардың бәріне ризашылығымызды білдіруге тиіспіз деп атап өтті Нұрмұхамбет Әбдібеков. Форумда облыстың дамуына үлес қосқан өнеркәсіп және ауыл шаруашылығы кәсіпорындарының басшыларына құрмет көрсетілді. Ел тәуелсіздігінің құрдастары да сахна төріне көтерілді. Кеш соңы әсем әуенге ұласты. Меруерт Балкиева, Олжас Ғаббасов, Бахтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Көктемгі дала жұмыстарына биыл 20 мыңға жуық ауыл шаруашылық техникалары жұмылдырылмақ. Облысымызда жылдан жылға егістік алқаптарындағы суды үнемдеу технологиясын меңгеру алаңдары ұлғайып келеді. Облыс әкімінің орынбасары Шағу Рашид Мамалиновтың төрағалығымен өткен мәжілісте көктемгі егіс науқанына дайындық барысы талқыланды. Шаруалар көктемгі далалық егіс жұмыстарына дайындықты биыл ерте бастап отыр. Егін науқаны кезінде ылғал үнемдейтін технологиялар қолданылатын болады. Бүгінгі күнге дейін барлық ауыл шаруашылық дақылдардың егістік көлемі 1 137 400 000 гектарды құрайды. Тыңайған жерлерде егеріп, өсімдік шаруашылық өнімдерін көбейту мақсатында биыл дәнді дақылдардың егістік көлемін ұлғайту көзделіп отыр. Тамшылатып суару технологиясын пайдалану арқылы картоп және көкөніс түрлерін арттыру да жоспарлануда. Мамандардың айтуынша, жаңа әдіс арқылы алаңды 300 гектарға ұлғайтып, көлемін 1000 гектарға дейін өсіруге болады. Дәл қазіргі уақытта көктемгі егіс жұмыстарына дайындық жүргізіліп жатыр. Оған 20 мыңнан астам техника жұмылдырылады. Оның ішінде 11 мыңнан астамы трактор, 140 тұқым себу кешені, 6158 тұқым сепкіш бар. Бүгінгі таңда тракторлардың 88% тұқым сепкіштердің 87% тұқым себу кешені 100% жұмысқа дайын.
Көктемгі егіс жұмыстарына мемлекеттік бюджеттен биыл 60 миллиард теңге қаржы бөлініп отыр. Ауыл шаруашылығы тауарын өндірушілерді қаржыландырудың пайыздық көрсеткіштері артқан жоқ. Бұдан басқа аграрлық несие корпорациясының меншікті қаржысы есебінен несие серіктестері арқылы несиелеуге 4 миллиард теңге қарастырылады. Қазіргі уақытта Қазагро холдингіне шаруашылықтардан жалпы 48,66 миллиард теңге сомасына 388 өтінім келіп түсті. Оның 303 өтінім аграрлық несие корпорациясына, 85-і ауыл шаруашылығын қаржылай қолдау қорына тиесілі. Қазіргі таңда жалпы сомасы 10,65 миллиард теңгенің 199 өтінімі мақұлданды. Қаржыландырудың үшінші бағыты екінші деңгейлі банктер арқылы жүргізіледі. Олардың жылдық пайызы 9,4% құрайды. Бұл былтырғыдай еш өзгеріс жоқ. Яғни банктер тікелей қаржы бере алады. Қазагро акционерлік қоғамының филиалы облысымызда 2000 жылдан бастап жұмыс істеп келеді. Соңғы 3 жыл ішінде 1 миллиардтан астам қаржыға 217 техника сатылып алынған. Ал биылғы жылы техникалық бірлікке жұмсалатын қаржы көлемі де одан көп болмақ, дейді Серік Оспанов. Бүгінгі таңда бізге көктемгі егіс жұмыстарына қажетті техникаларды алу туралы келіп түскен өтініштер бар. Олар 412 миллион теңгені құрап отыр. Бұл сұранымдардың қазір тек 175 миллионы мақұлданды. Несие комиссиясы қалған 237 миллион теңгені қарастыру үстінде. Қазагро мамандарының айтуларынша, шаруалардың техника алу мүмкіндіктері әлі де бар. Сондықтан оны жіберіп алмаңыздар, деп ескертті. Жиын барысында шаруа қожалықтарының иелері өздерін толғандырып жүрген сауалдарына жауап алды. Меруерт Балкеева, Олжас Ғаббасов, Бахтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Бүгінге дейін Қарағанды қалалық жұмыспен қамту орталығына 701 адам хабарласып, оның 685-і тұрақты жұмысқа орналасқан. Қарағандыда көбінесе техникалық мамандықтарға сұраныс артып келеді. Көктем шығар мезгілде шаруашылықтарға да еңбек күші көбірек қажет болады. Тақырыпты тілші толықтырсын. Жұмыспен қамту орталығы ай сайын қаламызда кәсіпорындардың бос жұмыс орындарын қадағалап отырады. Көбінесе техникалық мамандықтар бойынша инженер, дәнекерлеуші, машинист, құрылысшыларға сұраныс көп. Сондай ақ сала дәрігерлері, іс тігушілер, аспаздар да тиісті мекемелерге өте қажет. Қаңтар айында 155 жұмыскер 13 кәсіпорынмен келісімге қол қойған. Оның 100-і бүгінде шарт бойынша еңбек етуде. Атап айтқанда, еңбек нарығында ең көп сұранысқа ие болатын техникалық мамандықтар. Президенттің тапсырмасымен нұрлы жол, үдемелі инновациялық индустриалды дамыту бағдарламаларын іске асыруда, жөндеу жұмыстарын жүргізуде осы техникалық мамандар көп іздестіріледі. Қазіргі таңда кәсіптік мамандарды Қарағанды мемлекеттік университетінде, транспортты техникалық колледжінде, басқа да үлкенді кішілі оқу орындарында дайындай. Облыста 70-ден асты мемлекеттік және жекеменшік колледжі бар екен. Бұл білім ошақтарында оқимын деген жастар тегін әрі ақылы түрде оқытылады. Шаһарымызда кейбір мамандық иелері тіптен көп болғандықтан қызмет табыла бермейді, дейді жұмыспен қамту орталығының қызметкерлері. Негізінен қаламызда қаржыгерлер, экономистер, дизайнерлер, хатшы референттарға орын жоқ десе де болады. Егер жастар өз саласы бойынша жұмыс таба алмаса, жұмыспен қамту орталығы арқылы басқа мамандықтарды қайта оқуға болады. Орталық қызметкерлерінің айтуынша, жастар сылақшы, сырлаушы, сантехникалық мамандарды оқуға жет. Кәсіптік білім алушылар мемлекеттік және жекеменшік мекемелерден де стажирбеден өтуге болады. Оқу орындарында көптеген студенттер мемлекеттен қаржысын шығарып оқығанмен сол мамандықтар бойынша еңбек етпейді. Мұндай көрсеткіштер жылдан жылға көбейе түсуде. Жаңабек Наров, Олжас Ғаббасов, Бахтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Жарнамалық үзіліске кезек берейік, арнамыздан алыстамаңыздар. Көрсетілім демеушісі Galaxy Group компаниясы. Алюгал, Галвин, Херкюл сауда белгілерімен. Галвин – А-классындағы телеселік жүйесі. Ұзақ мерзімділігі 60 жыл. Галвин профилі – аязға төзімді, сенімді, берек. Сапаны бағалайтындар үшін. Хабарымызды жалғастырамыз. Қарағандыда қоғамдық көлік тротуар бойымен қозғалып, жол жүру ережесін бұзды. Таңертеңгілік кептелісте тұрған автобус жүргізушісі уақыт жоғалтпау үшін осындай амалға барған. Мына бейне көріністі ереже бұзушылыққа куә болған басқа көлік жүргізушілері түсірген. Оқиға таңертеңгілік сағат 8-дер шамасында қаланың оңтүстік шығыс ауданында орын алды. Жол жүру ережесін бұзған қоғамдық көлік жүргізушісі бұл қылығы үшін 15 айлық есептік көрсеткіш көлемінде айыппұл төлейтін болады. Қарағанды қалалығы ішкі істер басқармасы жол патрульдік полиция полкының қызметкерлерімен аталған автобустың жүргізушісі анықталып, оған қатысты Қазақстан Республикасы әкімшілік құқық бұзушылық кодексінің 596-бабы 1-тармағы бойынша айыппұл салынды.
Алғыс айту күнінде қиын қыстау кезде елімізді паналаған өзге ұлт өкілдерінің ұрпақтары қазақ халқына алғыс айтты. Ассамблея мүшелері мереке аясында тәртіп сақшыларымен кездесті. Отырыс барысында диаспора өкілдері қазақ еліне рахмет айтып қана қойған жоқ, болашақ жоспарларын да талқылады. Алғыс айту күнінде полиция қызметкерлері ассамблея мүшелерімен өзара пікір алмасты. Арзу Велиев, Әзербайжан ұлтының өкілі, Қарағандыда туған. Арзудың пікірінше, әрбір қазақстандық қазақ тілін білмесе, ұят болатынын түсінуі тиіс. Түрік жұртының намысы бір. Әзербайжанның салт-дәстүрі де қазақтың ғұрпына өте ұқсас болып келеді. Өзі де полицияда еліміздің қауіпсіздігін сақтауға қызмет жасауда. Мен ана тілім, мен мәдениетім қазақтың дәстүрлеріне өте ұқсас. Себебі біз түрік тілдес халықтар болып табыламыз. Мектеп қабырғасында жүргеннен бастап маған қазақ тілінің мәдениетті игеру еш қиындық туғызған жоқ. Қазіргі уақытта да мен ішкі істер органдарында жұмыс істеймін, Октябрь полиция бөлімінде. Қазақ тілін білу күнделікті міндеттері шешу кезінде көмегін тигізді. Қазақ елі осы мемлекетте тұратын барлық халықтың отаны болып табылады. Сондықтан бәріміз еліміздің дамуына қызмет жасауға міндеттіміз. Елбасының бір ел, бір тағдыр, бір мүдде деп айтқандай, елімізде тату тәтті тұрып жатқан барлық ұлттар қазақ елінің тілін, салт-дәстүр, мәдениетін құрметтеп, мойындауы тиіс дейді облыстық ассамблея хатшысы Ерлан Құсайын. Бізде барлық этностардың салт-дәстүрі, тілі барлығы сақталады. Одан да биік тұрған бір дүние бар. Сол біздің ортақ отанымыз деген әңгіме. Біздің Қазақстанымыз. Еліміздің қауіпсіздігін қамтамасыз ететін мекемеде әртүрлі ұлттың өкілдері еңбек етеді. Олардың бәрі отанына адал қызмет атқарады. 2015 жылы ішкі істер басқармасында алуан этнос мүшелерінің арасында Еуразия аруы байқауы ұйымдастырылды. Еліміздің туының биікте желбіреуі барлық ұлттардың тату тәтті бірлесе ғұмыр кешуіне байланысты дейді шараны ұйымдастырушылар. Жаңабек Нарев, Бақтияр Оспанов, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Ізгі істердің бастауы қайырымдылықта. Алғыс айту күні Жайық Бектұров атындағы облыстық жасөспірімдер кітапханасында қайырымдылық керуені акциясы өткізілді. Мәдени ошаққа келген балалар үйінің тәрбиеленушілері кітап ордасының жұмысымен танысып, арнайы дайындалған концерттік шараны қызықтады. Алғыс айту күні ата-анасының қарауынсыз қалған және тағдыр тәлкегіне ұшыраған мүгедек балалар аталған кітап ордасынан табылды. Жеткіншектерді кітапхана қызметкерлері есік алдынан қарсы алып ерекше ілтипат көрсетті. Айдана Мұсабай мұнда келгеніне риза. Тірек қимыл жүйесінде ақау бар ол, бүгінде арнайы мектеп интернатында оқиды. Кітап оқуға құмар жасөспірімнің келешекте дәрігер боламын деген талпынысы бар. Менің кітапханаға барған жақсы көремін және әдеби шығармаларды оқығанды да жақсы көремін. Маған осы іс-шараны қатты ұнайды. Тәрбиеленушілердің құрметіне арналған игі шараны өткізуді аталған мәдени ошақтағы бота орталығы қолға алды. Құрылғанына 20 жыл толған жастар интеллектуал тобының мүшелері бұл күні ата-ана қарауынсыз қалған және мүгедек жандарға қолдау көрсетіп, демеу беру азаматтық борышымыз дейді. Алғыс айту күнінде біз көптеген балалар үйіне барып, балалардың жаңағы, яғни ата-анасының мейірімділігі түспеген балаларға өзіміздің әлемде мейірімді адам бар екендігін көрсету мақсатымен осы іс-шараны өткізіп отырмыз. Қараусыз қалған балаларға қарау біздің жастардың міндеті деп білем. Акция барысында жасөспірімдер кітапхананың бөлімдерін аралап, психологиялық тренингтерге қатысты. Қайырымдылық қанымызда атты мерекелік бағдарлама ұйымдастырылып, кештің көркін келтірді. Өнерпаздар өнерлерін ортаға салып, келген қонақтардың көңілін көтерді. Нұрлат Қонысбай, Исламбек Оспан, Бақтияр Оспанов, 1-ші Қарағанды телеарнасы. 1-ші Наурыз алғыс айту күнін балабақша тәрбиеленушілері де атап өтті. Көктемгі мерекелер легін тойламаққа бет алған тәлім беру ошағында өткен мерейлі шараға балалардың ата-аналары да атсалысты. Бүлдіршіндер өлеңдерін оқып, әуелете ән салды. Толығырақ тілші бейнематериалында. Сепет үлкен талмысын, көш келіпсін армысын. Айнұр Юсуп Жұлдыз балабақшасында тәрбиеленушілердің бірі. Арман тобында тәлім алатын бүлдіршін алғыс айту күні қарсаңда өткізілген шарада өз өлеңін оқыды. 5 жасар қыз келген қонақтарға рахметін жолдап, келе жатқан халықаралық әйелдер мерекесімен құттықтады. Ән салдым, би биледім, ойнадым. Өскенде кім болғың келеді? Өскенде дәрігер болғым келеді.
Мерекелік бағдарламаның жоғары деңгейде өтуіне ата-аналар да өз тарапына көмектерін көрсетіп келеді. Тіпті бүгінгі шараны ұйымдастырушылар қосынан көрінген олар өз өнерлерін де ортаға салды. Бүгінде балабақша тәрбиешілері мен ата-аналар арасындағы байланыс мығым орнаған. Барлық айтулы күндерді балаларға үлгі боларлық етіп өткізуге бір кісідей атсалысуда. Өтіп келе жатқан іс-шаралардың ішінде ешбір баланың қатысусыз қалғаны болған емес. Ол бала тақпақ айтсын, ән салсын, ойынға қатыссын, немесе жүргізуші болсын, қандай да бір бала үлесін қосады, бала міндетті түрде сол ертеңгіліктен өзінің бойына қандай да бір жақсы тәлім тәрбие алады. Айта кету керек, балабақшада тәрбие қазақ тілінде жүргізіледі. Мұнда бүгінде 300 бүлдіршін тәрбиеленуде, оның ішінде 68 өзге ұлт өкілі бар. Сол мақсатта осы ынтымақтастығымызды жандандыру мақсатында балалар мен ата-аналар бірлесе отырып осында ертеңгіліктерді жүргізеді бүгін. Алғыс күнін ертеңгіліктің алғы шарты қылған тәрбие ошағы өкілдері мұндай шараларды көптеп өткізуді әдетке айналдырыпты. Тәлім алушылардың санасына сәуле құюда ата-аналардың көмегіне ризашылық білдіреміз дейді. Көктемгі мерекелердің мерейін асырған балабақша өкілдері барлық қатысқан адамдарға рахметін айтып тарасты. Нұрлат Қонысбай, Исламбек Оспан, Бахтияр Оспанов, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Қазақ өнерінің анасы 100 жаста. Саналы ғұмырын театрға арнаған Хабиба Елебекованың мерейтойын Гоголь атындағы облыстық кітапхана қызметкерлері атап өтті. Бір ғасыр жасаған кейуананың құрметіне өлеңдер оқылып, сахналық қойылымдар қойылды. Театр саңлағы Хабиба Елебекова 1916 жылы Қарқаралы ауданы Томар ауылында дүниеге келген. Сахна өнеріне құмартқан ол алғашында жергілікті халық театрында еңбек етіп, көпшіліктің көзайымын айналып үлгерген. Үлкен дарынның арқасында Қазақ драма театрында ұзақ жылдар бойы жүздеген рөлдерді сомдап шыққан. Бүгінгі шығармашылық кеш елімізге еңбек сіңген әртістің құрметіне арналды. Хабиба Елебекова дегенде әрине аузымызға Жүсіпбек Елебековті бізге оралады. Ол кісі екеуінің ортақ шығармашылық өмір жолдары, отбасы, қазақ халқының өнерін үнемі алға сүйреп жүрген өнегелі істері әрдайым есімізде. Хабиба Елебекованың шығармашылық жолында Жүсіпбек Елебековтің орны бөлек. Әйгілі әнші Қарқаралыға өнер сапарымен барғанда оның таланты мен даралығына ерекше сүйсініп, Алматыда дүйім жұрттың алдында өнер көрсетуін қалапты. Уақыт өте отау құрып, өнер саласын екеуі айрықша биікке көтерді дейді өнер қайраткерлері. Қазақстанның қазақ өнерінің, театр өнерінің дамуына ерекше үлесін қосып, міне бүгінгі жүзге дейін ол ерекше ғой, әрдайым жүзге келе бермейді, бірақ біз Хабиба апамыз жүзге келіп, әлі бүгінге дейін сондай тың әңгімесі де, айтар сөзі де, айтар тілегі де ол үшін ерекше. Бүгінде ғасыр жасаған кейуана Алматы қаласында тұрады. Кеш барысында ол туралы бейнефильм көпшіліктің назарына ұсынылды. Мұнымен қоса әртістің туған өлкесі Қарқаралы ауданымен желілік байланыс орнатылып, ондағылар театр саңлағының ерен еңбегін сөз қылды. Ал өнерпаздар Жүсіпбек Елебековтің шырқаған әндерін тағы бір мәрте әуелетті. Нұрлат Қонысбай, Олжас Қаббасов, Бахтияр Оспанов, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Және жаңалықтарымыздың соңында тұрғындарға ескерту. Қазводхоз мекемесінің Қарағанды облыстық филиалы 3-ші наурыз күні сағат 9:00-ден бастап Самарқанд су қоймасындағы су сыртқа жіберілетіндігін хабарлайды. Нәтижесінде судың төменгі ағысы 10 метр секундына болып, бір айдың көлемінде 40 метр секундқа дейін өсуі мүмкін. Мамандар бұл шара Самарқанд су қоймасындағы су мөлшерін азайту және Нұра өзенінің арналарын тазарту үшін жасалынып жатқандығын айтады. Осыған байланысты жергілікті тұрғындарға абай болып, қауіпсіздік ережелерін сақтауды ескертеміз. Атап айтқанда, өзен жағалауында немесе су қоймаларына таяу орналасқан саяжай учаскелеріне барудан бас тартуға, өзендер мен арналар, қазылған орлардағы өткелдер немесе көпірлерден өткенде абай болуға, өзен көлдерде орналасқан аралшықтарға шықпауға, мұздан, өзен бетінен және таныс емес жерлерден жүрмеуге шақырамыз. Және де жас балаларға өзен жағасына жақын маңда ойнауға және балықшылардың балық аулауға шығуларына тыйым салынады. Арнамыздың тілшілері дайындаған ақпараттар легі осындай болды. Қандай да бір жаңалықтарыңызбен бөліскілеріңіз келсе, редакциямыздың 42-06-49 байланыс телефонына хабарласуға болады. Және жаңалықтарымыздың толық нұсқасын арнамыздың сайтынан тамашай аласыздар. Назарларыңызға рахмет. Эфирде жақында жаңалықтармен жүздескенше.